Достар, сәлем баршаңызға! Қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай, не істеп жатырсыздар, не жаңалық? Аллаға шүкір, бізде барлығы жақсы. Бізде достарымызбен бүгін кешкі ас, бас қосу, соған келіп қалдық саламатталып. Егер тамақтанып отырған болсаңыздар, баршаңызға ас болсын. Достарымызбен бас қоспағалы бұлай көп болған екен. Ең соңғы рет қоныс той жеребеде болдық, бірақ бұлай сыртқа шыққан жоқпыз. Сондықтан көптен бері бас қосу бұл. Тамақтанып алып, кешкісін сол таза ауада серуендеп, әңгіме айтып, кішкене әңгіме дүкен құрып, содан кейін үйге қайттық саламатымызды алып. Ал піскен жоқ. Еті пісірді ғой. Алдында бір Ойларға мазасы шағылған, алысқа кеткенде жаныңнан тасыды ғашығым. Ең сұлу сезімдерден нәр алған, менің үшін жан едің жаралған, сүйіп 2,000 years later. Достар, қайырлы күн, қалайсыздар? Біздер Елмұрат пен Елжанды мектепке апарып тастап, поликлиникаға келдік. Аймұраттың қағаздарына, бірінші классқа қағаздар керек екен, соған. Бізде балаларымда балалар бұрышы бар екен, осында ойнап отыр. Аймұрат, Саламат деген күшті. Солай. Біздің Саламатқа қызық болып отыр мына жер. Қайдан келдім, қалай келдім деп. Міне, керемет балалар бұрышын жасап қойған екен. Осылай, мінекей. Мұнда балалардың дамуына қатысты қосымшалар бар екен. Сәбиді бірігіп әлпештеп өсірейік дейді. Қандай керемет, мынаны қараңыз. Ортаға. Қалайсыздар? Біздер мектептен Елмұратты алып келе жатырмыз. Бүгін сағат 5-те бітеді деді, сабақтары ерте бітетін болғасын, балалар ұйықтап жатқасын алып келе қояйын дедім. Негізі көршілер алып келетін еді. Сонымен бүгін өзім ала қояйын деп алып келдім. Дүкенге соғып. Мен Елмұратпын. Бүгін біз маған әкем, папам әкеп берген машиналармен таныстыратын боламын сіздерге. Маған Hot Wheels Truck деген машина алып берді. Ол өте қымбат емес, осындай машина бар. Мынау міне мынандай басатын, мына жағында ыссы су құйып, мына машина түсін өзгертеді. Ал мынау Мстители, Marvel Star'дағы машиналар. Мынаны білмеймін, мынау таныс, мынау Человек паук. Мына жақта медуза, бүйтіп мынаны жабасың да, өйстіп жабасың. Ал мынау мынандай дорожка, бүйтіп айналдыратын, мына жағында айналдыратын бар ма? Осындай ашылады өзі, көрсетейін. Осындай керемет, арасында бір құлап қалады. Есті машина Hot Wheels Truck. Ну, Ойларға мазасы шағылған, алысқа өйстіп шығып кетеді. Ғашығым. Ең сұлу сезімдерден нәр алған, менің үшін жан едің жаралған, сүйіктім. Осы осындай машина, міне осындай Hot Wheels Truck. Жаңа шекті қояйық. Аймұраттың ойыншығы. Мына міне мынандай паша, мынандай лего әкеліп берді. Мен осыны Аймұратқа құрастырып бергім келіп отыр. Осыны. Осыны ішінде Аймұраттың подарок, сыйлығы. Не айтып қояйын, иә? Осы. Еще біз собрать етіп, менің туған күнімде сол енді ашып көретінбіз. Достар, мана мына Майнкрафтты Елмұрат Аймұратқа құрастырып берген болатын. Өзі үлгермей, кешкі асын ішті де далаға шығып кетті. Мінекейіңіз, полицейская машинасы. Мынау тоже, міне, суда жүзетін қайығы ма, солай. Мынау да сол, міне, жасап қойған екен Елмұрат. Қазір інісі Аймұрат ұйқыдан тұрып ойнайтын болады. Әлі ұйқыдан тұрған жоқ, оның ұйқысы қатты сондай. Керемет жасаған енді осының бәрін Елмұрат Мама, өте жақсы көреді. Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай, не істеп жатырсыздар? Бүгін бізде екінші күн. Кеше влогым аяқталмай қалды, уақытым да болған жоқ. Балалармен үйде кешкісін шаршап демалдық. Содан бүгін таңертең тұрып, балаларды сабаққа апарып, екінші ұлды сабақтан кейін прививкасын алып бардым. Прививкасын барып, наконец-то алдық. Бір апта деп, бір апта жүрдік прививкаға. Екі қолына салдырып қайттық. Бір 3 күн суға түсірмеңіз деді. Одан кейін тағысын не, температура көтеріледі деді, парацетамол, диазолин беріңіздер деді. Сонымен үйдеміз. Үйге келіп, түскі асымызды ішіп, енді қолым босап жатыр. Қазір үйдің шаруасына кірісемін күнделікті. Үйім әлі шашылып жатыр, шыны керек, таңертең тұрғаннан дұрыс әлі реттелген жоқ. Үйде ұлым жалғыз өзі, ұлым қалды, ең кенже ұлым Саламатым жалғыз өзі ұйықтап, қарайтын да адам болған жоқ, қалдыратын. Өзі ұйықтағасын шығып кеттік мана мектепке. Қайта жыламаған, оянып, өзі күшті болып отыр екен. Солай, осымен бүгіндік екінші күндік влогымды аяқтаймын. Менімен бірге болғандарыңызға көп көп рахмет. Сау болыңыздар.